Былтыр бюджеттің 428 миллиард теңгесі тиімсіз игерілген. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 3 есеге көп. Мұндай мәліметті мәжілістің пленарлық отырысында есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунова жария етті. Алқалы жиында бюджетті кодекске өзгертулер енгізілетін де мәлім болды. Бұл нендей жаңашылдықтар? Мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин ауыл шаруашылығы министрі мен қызметкерлер неліктен сынады? Салтанат Нысанбек тарқатып айтсын. Есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунова бұл депутаттардың ұсынысымен мемлекеттік инвестициялардың экономикалық тиімділігі талданғанын атап өтті. Дамудың бюджеті ғана емес, негізгі шығындар субсидиялау мен кредиттеуде жан-жақты қаралған екен. Ал қаржы министрі Алихан Смайылов бюджеттік кодекске күрделі өзгертулер енгізілетін жеткізді. Бюджеттік кодекске түзетулер енгізудің арнайы жобасын жетілдірдік. Жуық арада парламенттің қарауына өтпек. Қазір алдымен лимиттер анықталады. Бұдан соң мемлекеттік органдардың стратегиялық жоспарлары бекітілуде. Бұл тәжірибені өзгертпекпіз. Бастапқыда басымдықтары мен болжамды нәтижелерін анықтап, бұл мақсаттарға қажетті қаражатты бөлуді көздейміз. 5 жыл бұрын бөлінген қаржы неліктен кәдеге жаратылмай бюджетке қайтарылды. Депутат Сергей Звольский ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаровқа дәл осындай сауал жолдады. Айтуынша, 3 жобаға бөлінген 1,8 миллиард теңге айналымға енгізілмей, қазагро есеп жотында бос жатқан. В ней указано, что с апреля 2016 года... Бірнеше жыл қатарынан бұл мәселені көтердік. 2016 жылы сол кездегі министр Мырзахметов 3 жоба мақұлданды, іске асырылуға сақадай сай деп сендірген болатын. Бір жылдан соң басқа министр атап айтсам, Шүкеев, біз қазір ережелерін қарастырамыз, немесе қаржының мақсатты бағытын өзгертеміз деп. Ал 2 апта бұрын қаражат республикалық бюджетке қайтарылғанын білдім. Агроөндірістік кешенді дамытуға жұмсалуы тиіс қаржының бос жатқанына қазір кім жауап береді? Бұл сұраққа ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров қаражат 2 жобаны іске асыруға бөлінгенін айтты. Алайда техникалық ақаулар мен нормативтік құқықтық актілері болмағандықтан игерілмеді деп ақталды. Жобаларды жүзеге асыру үшін венгер жағы мен қазагроның қаржысы жұмсалған. Сондықтан қаражат республикалық бюджетке қайтарылды. Жауапкершілікке келер болсақ, сіз айтқан 2 тұлға аталған мәселе бойынша шешім қабылдаған адамдар. Қазір олар ауыл шаруашылығы министрлігінде жұмыс істемейді. Вы то сейчас очень чиновничью ответили, Сапархан. Сіз нағыз шенеунік сияқты жауап бердіңіз, Сапархан Кесікбайұлы. Нормативті құқықтық актілері болмаған соң 5 жыл қатып тұрды дей салдыңыз. Бірақ қарапайым халыққа себебін ауыл шаруашылығы министрлігінің қызметкерлері 5 жыл бойы тиісті ережелерді әзірлей алмады деп түсіндіру керек. Ақша бар, жобалар бар, аппарат бар. Ережелер әзірлетуге мәжбүрлей алмайсыз ба сонда? Мәжіліс спикері осыны естіген салық төлеушілер мұндай шенеуніктің қажеті не деген заңды сауал қоятын алға тартты. Сондықтан әр істе мұқияттылық пен жауапкершілік қажет деді. Салтанат Нысанбек, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан. Алматыда сүрілетін ескі үйлердің түйткілі бірте-бірте шешіліп келеді. Алмалы ауданы тұрғындары қала әкімі Бақытжан Сағынтаевпен кездескен кезде баспаналарын апатты жағдайда екенін айтып алаңдаушылық білдірген еді. Араға бір жыл салмай бұл мәселе оң шешімін таба бастады. Алмалы ауданы тұрғындары қала әкімі Бақытжан Сағынтаевпен кездескен кезде ескі үйлерді сүру мәселесіне ерекше көңіл бөлу сұраған еді. Олар баспаналарының құлау алдында тұрғанын айтып, бұл түйткілді шешіп беруін өтінген. Біздің үй 1946 жылы тұрғызылған, каркасына камышовый. 27 семья тұрамыз, әрқайсымызда деген 14 шаршы метрден ғана. Санитарный жағдайларымыздың бәрі сыртта. Жана жылу құбырларымыз шырып жатыр. Жыл сайын осы қыс түсердің алдында бәріміз деген уайымдай бастаймыз. Қай жер тағы жарылады, тағы да деген жылусыз қаламыз ба деп. Бұл бір қабатта тозық жеткен үй. Біз өз жерге жаңа осы қысқа қарсы кішкене ремонт жасап береміз ба деген біз. Сырт жағын ішіндегі біраз кішкене канализация кіргіземіз ба деген. Сондықтан біз инвестор топ бердік. Ішінде бір екі кісі ғана келіспей отыр. Егер келісетін болса, оны жаңа түгел осы бәрін сатып алады. Жақтары да шешіледі. Біздің үйдің сырты барлығы түсіп қалды. Штукатуркасы. Жел соққан сайын үлкен-үлкен кусоктар түседі. Келіп тұрған себебім кішкене мемлекет тарапынан ба бір меценаттар жағынан ба бір көмек болса сыртын ғана нетіп беруге ішінде өзіміз жөндеп аламыз. На протяжении долгого времени мы наш квадрат находится под программой ветхое жилье. Мы находимся в подвешенном состоянии.
Осы кездесуден кейін қала әкімі ескі үйлерді сүру бағдарламасын мұқтап қолға алатындығын жеткізген. Сөйтіп ауданда бұл мәселе бірте-бірте шешіле бастады. Сырбай Мәуленов көшесі бойындағы ерекше дизайнмен жасалған 9 қабатты жаңа 2 тұрғын үйде халықтың жайлы өмір сүру үшін бар жағдай жасалған. Алайда осыдан бір жыл бұрын мұндағы жағдай адам шошырлық еді. 1930 жылы соғылған үйлер 90 жылдық үйлер ғой. Кезінде мына двордың кезіндегі түрі басқаша болған, мына жердің двор басқаша болған, үйлердің жағдайы өте төмен болған, канализация болмаған, үйдің ішінде газ болмаған. Осылайша қатар тұрған қос ескі үй сүріліп, бір жыл ішінде жаңа тұрғын үй кешені бой көтерді. Сүрілмей тұрған кезде 2 көне тамда бас аяғы 22 пәтер болған екен. Негізгі мақсатымыз халықтың ескі үйлерін алып, орнын бұзып, халыққа жаңа үй, жаңа пәтер беру. Негізі мақсатымыз сол біздің. Өйткені үйлерге 90 жылдық үйлер, 80 жылдық үйлер бүгінгі таңда Алматы қаласында 1340 дом бар. Айта кетейін, жалпы Алмалы ауданында 134 ескі үй бар. 2 жыл ішінде 17 ғимарат сүрілген. Сая Меңдеке, Мұрат Тайжан, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы.